Біз өзіміздің жер жанаты Жетісу, Ақсу өңірінің мәдени тарихи орындарына экскурсияға баратын болдық. Міне біз сыныппен балалардың бос уақыттарын тиімді пайдалану, елінің тарихы мен мәдениетін танып білу мен дәріптеу мақсатында Баласаз ауылына экскурсияға аттандық. Баласаздан сәл аса бергенде төбесі біраз опырылған алып мазар алдымыздан шықты. Бұл арғы бабасы Шыңғыс хан, бергі атасы Абылай хан, Ақсүйек әулетінен тарайтын аталықтың сұлтаны Омар төре Серғазыұлының зираты. Баласаздың күншығысында жартастың саңылауынан тамшылап ағып жатқан су дертке дауа. Көпшілік оны шипалы тамшы бұлақ деп атайды. Бұлаққа ертеректе сырқатына шипа іздеген адамдар келіп, суын ішіп емделген. Баласаздағы тағы бір ерекше жәдігер Тоғызқұмалақ тасы. Салмағы шамамен 300-350 келідей болады. Бетіне екі бағытта ойын тақтасы ойылып, қашалып жасалған. Тарихшылардың айтуынша, бұл жәдігер 400-500 жыл бұрын жасалған. Сол кездің өзінде бабаларымыз осындай Тоғызқұмалақ ойнаған деседі. Жақсы, балалар, ендеше сіздерден сұрайтыным, өздеріңіздің осы барған экскурсия сапарларыңыз жайлы, Баласаз өңірі жайлы, барған жерлеріңіз туралы бір ой пікірлеріңізді айтып, кері байланыс берсеңіздер. Сіздерге экскурсия ұнады ма? Қандай ой түйдіңіздер, қандай білім алдыңыздар? Кім айтады? Жақсы, айтамыз. Алақандай Баласаздың сыры белгісіз. Біз бұған дейін тарихи мұраларын білмеппіз. Яғни табиғатта кездесетін жәдігерлерін біліп, рухани біліммен сусындап қайттық. Айбол, ал сіз қандай әсер алып қайттыңыз экскурсиядан? Баласаз ауылы сондай кішкентай болғанмен, оның тамыры өте тереңде. Оған мысал Омар төренің мазары 18 ғасырдың басында осы өңірдің болысы болған. Омар төре мазары, шипалы тамшы бұлақ, Тоғызқұмалақ тасы сияқты көне жәдігерлермен танысу маған ұнады. Жалпы экскурсия өте қызықты және жаңа білімге толы болды. Жетісу жеріндегі Баласаз ауылы тарихи мәдени аймақтарға ие. Біз осы Баласаз ауылына барып, өзіміздің сыныбымызбен бірге экскурсия жасадық. Және де жыр дүлдүлі Ильяс Жансүгіров те өзінің Жетісу суреттері өлеңінде осы Баласаз ауылында қоса өткен. Сол үшін біз өз тарихымызды біліп, онымен мақтана алуы тиіспіз. Жақсы, балалар, сіздерге экскурсия ұнағанына өте қуаныштымыз. Еліміздің тарихи мәдени орындарымен танысудың маңыздылығын түсіндіңіздер ғой? Иә. Өте жақсы.